алматыда тәртіпсіздік кезінде әуежайдағы дүкендерді тонаған екі адам ұсталды отбасылық жұптың үйінен бір жарым миллион теңгенің заты табылды қазір осы дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр 35 бес жастағы азамат уақытша ұстау изоляторына қамалса оның жұбайы кәмелетке толмаған екі баласының болуына байланысты ешқайда кетпеу туралы қолхатпен босатылды еске салайын бесінші қаңтардағы тәртіпсіздік кезінде алматы халықаралық әуежайын бүлікшілер басып алған әуе алағының ғимаратында орналасқан дүкендер тоналып 17 миллион теңгенің тауары қолды болған